Павлодарда жаңа жылдық шырша орнатуға қатысты қаржы полициясы тексеру жұмыстарын бастады. Жауапты орган бас шыршаның шынайы бағасын анықтамақ. Осыдан біраз бұрын қоғам белсенділері бұл іске бюджеттен 38 миллион теңге жұмсау астамшылық екенін айтып бас көтерген болатын. Енді құзырлы орган шығынның сәйкестігін анықтап есеп қисап жұмыстарын тексеріп жатыр. Қазіргі уақытта аталған фактісі бойынша тергеу алдын ала жүргізіп жатыр. Бірқатар экспертизалар тағайындалды. Оның нәтижесі бойынша процессуалдық шешімі қабылданады.